Шымкентте игерусіз жатқан жер телімдерінің қайтарылуы жасыл желек қорын молайта түсті. Қазір қайтарылған аумаққа жемшедегі ағаштарын отырғызу көзделіп отыр. Ауыл шаруашылығы басқармасының есебінше бұл іс экологияны жақсартудан өзге оңтүстік өңірде азық-түлік өнімін ұлғайтуға да септігін тигізеді. Сөйтіп мегаполистің жасыл белдеуі тағы 900 гектарға артпақ. Есть отдельный инвестор, который вот под себя. Қазір құдық қазып беруге дайын бірнеше инвесторлары бар. Олар алдағы уақытта өздері еккісі келеді. Тағы үш инвестор өз жобаларын іске асырып жатыр. Мұндағы біздің мақсатымыз импортты алмастыру және азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету.